Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгінгі оқу практика сабағының тақырыбы ағылшын тілі пәні бойынша жаңа буын оқулықтарына сипаттама. Сабақтың мақсаты. Ағылшын тілі пәні бойынша оқулықтарды талдау құрылымен таныстыру. Ағылшын тілі пәні бойынша оқулықтарды талдауда тілдік материалды қолдануға қойылатын талаптармен таныс болуымыз керекпіз. Сөз әрекетінің сөйлеу, тыңдап түсіну икемділігі, оқу икемділігі сияқты негізгі тілдерін дамытуға қойылатын талаптарды, олардың әр қасысына сәйкес келетін лексикалық, грамматикалық, фонетикалық дағдылар қалыптасқанда ғана жүзеге асыруға болады. Сабақ, үй жұмысы және де сыныптан тыс жұмыстар арасында табиғи байланыс жасап, оқушыларды сабақта алған білім дағдыларын күнделікті өмірде қолдана білуге тәсілдіру қажет. Тек сонда ғана оқушылар өз бетімен жұмыс істеуін жетілдіріп, тілдік қатынасын, білімдік, әлеуметтік белсенділіктерін арттыра түсуге болады. Бірінші-екінші сынып оқушыларының тілдік материалдарына келесідей талаптар қойылады. Ағылшын тіліндегі барлық дыбыстарды толық меңгереді. Әрі олардың өзіндік ерекшеліктерін біледі, хабарлы, бұйрықты, сұраулы сөйлемдерінің дұрыс ырғақтарын меңгереді. Меңгерілетін сөз көлемі 250, сан есімнің есептік жұрнағымен таныс болады. Грамматика саласына келетін болсақ, бірінші-екінші сынып оқушылары present and definite, яғни жай осы шақтағы to be to have етістіктерін қолдана алады. Хабарлы сөйлемнің болымды және де болымсыз түрлерін, сұраулы сөйлемнің және оның түрлерін меңгереді. Зат есімдерді жекеше, көпшеде қолдана алады. Зат есімнің тәуелденуі, белгілі және белгісіз артикльдер, жіктік және тәуелдік жалғаулар, сілтеу есімдіктерін, сан есімнің жай шырайын, бірден 20-ға дейінгі сан есімдерді меңгереді. Үшінші сынып оқушылары екінші сыныпта өткен фонетикалық материалдарды қайталайды, сұраулы сөйлемдерді дұрыс ырғақпен айта алады. Лексикаға келетін болсақ, егер де оқушылар бірінші-екінші сыныпта 250 сөз меңгерсе, үшінші сыныптың аяғына қарай олар тағы да жаңа 250 сөз меңгереді. Және де сан есімнің ty, ty шұрнақтарын меңгереді. Грамматикаға келетін болсақ, үшінші сынып оқушылары past indefinite, яғни жай өткен шақ, future indefinite, жай келер шақпен қолданады. Can, may, must модальдық етістіктерін, the zero конструкциясын болымды, болымсыз және сұраулы сөйлемде қолдана алады. Сөйлемдердің болымды және болымсыз түрлерін, арнаулы, жалпы, баламалы сұраулы сөйлемдерді меңгереді. Етістіктің бұрыс және дұрыс түрлерін, жүзге дейінгі реттік сан есімдерді меңгереді. Үшінші сыныпта оқушылар айтылуы қиын тиетін дыбыстарды қайталайды, сұраулы сөйлемдерді дұрыс ырғақпен айтуды біледі. Үші жаңа сөз меңгереді. Зат есімнің ir, or, tion, ing, сын есімнің y жұрнағын меңгереді. Грамматикаға келетін болса, грамматика созылмалы шақпен, яғни present continuous пен past continuous пен күрделіне түседі. Бұл кезеңде оқушылар to be going to конструкциясын қолданады, сын есімнің, үстеудің салыстырмалы күшейтпелі шыраларын біледі, сұрақтың түрлерін оларды дұрыс қоя білуді меңгереді. Бөлшектік сұрақ, жүзден жоғары сан есімдерді меңгереді. Оқулықтарға анализ жасау. Оқулықтарға анализ жасау титулдық парақшасында келесідей мағлұмат беріледі. Оқулықтың атауы, практикадан өтіп жатқан мектептің атауы, авторлары, сонымен қатар аудармашылары, оқыту тілі, сыныбы және де баспасы. Ағылшын тілі оқулықтары келесі құрылым бойынша талданады. Бірінші,
Нормативтік бағалау. Оқулықтың бағдарламаға сәйкес келмеуі. Яғни жоғарыда айтылған әрбір сыныпқа арналған тілдік материалдарға қойылатын талаптар ескірілді ме? Әлде жоқ. Екінші сұрақ. Оқулықтың мазмұндық жағы жалпы құрылымы. Үшінші. Оқулықтың бөлімдері тақырыптарға бөлінуі. Бұл жерде оқулық қанша неше модульден және әрбір модульге қанша тақырып, қандай тақырып кіретін анықтап зерттеу қажет. Төртінші, өмірмен сәйкестілігі. Оқулықта берілген тапсырмалар, мәтіндер өмірмен сәйкестілігі бар ма, жоқ па? Бесінші, тапсырмалардың күрделігі, жас ерекшеліктеріне сәйкестілігі. Алтыншы, мәтін тілі және стилі. Жетінші, баспа қателерінің болуы. Сегізінші, түптелуі. Тоғызыншы, шрифтін безендірілуге де назар аударасыздар. Ең соңында оқулық бойынша ұсыныстарыңыз. Үй жұмысы. Берілген құрылым бойынша оқулықтарға талдау жасау. Сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.